Былтыр еліміздің саналуан өнеркәсібінде 2006 адам өндірістік жұмыс кезінде зардап шеккен, көз жұмғандар да жоқ емес. Дегенмен оқыс оқиғадан қайтыс болғандар саны осыдан 5 жыл бұрынғы көрсеткіштерден 8%-ға азайған. Бұл туралы бүгін парламент мәжілісінің әлеуметтік мәдени даму комитетінде болған отырыста еліміздің денсаулық сақтау вице-министрі Дәулет Арғындықов мәлімдеді. Оның айтуынша, соңғы жылдар өндірістік жарақаттардың саны азайып келеді. Еңбек қауіпсіздігі мен қорғау саласында мемлекеттік органдар мен жұмыс берушілердің арасындағы тиісті келісімдік шаралар нәтижесінде оңтайлы көрсеткіштерге қол жеткізілді, деді вице-министр. Мұндайда тәжірибеде бар жазатайым жағдайдан қаза тапқа жұмысшылардың артында қалған отбасына жұмыс беруші тарап көмектеседі, бірақ ол бір рет қана. Ал депутаттарды мазалап отырған сол асыраушысынан айырылған отбасының балалары кәмелеттік жасқа толғанша көмек берілсе, дейді. Осындай жағдайды егер кәсіпорынның жаңа азаматтың өліміне тікелей кінәлі екендігі айқындалса, біз неге заң бойынша сол кәсіпорын ғана бала кәмелетке толғанша жәрдемақы төлетпейміз? Көптеген семьялар сол апаттың артынан далада қалып жатыр. Кәсіпорын бір мезеттік бір 100 000, 50 000 әрекетсе 500 000 теңгені бере салады, сонымен Алла Акбар. Шын мәнісінде әділдік сонда орнайды ғой. Осы сіздің қойып жатқан сұрағыңыз дұрыс. Өкінішке орай мына біздің тексеріс кезінде жұмыс беруші мына қызметкерді, қайтыс болған қызметкерді кінәлі деп табуға ұмтылады. Екінші мәселе бұл неден туындап отыр? Себебі мына сақтандыру компаниясы оларға осы ақшаны аз беруге өте ыңғайлы. Осы екі мәселені, осы депутат мырза қойған сұрақ өзі дұрыс. Вообще мына шетелдік дамыған елдердің тәжірибесі бойынша өндірісте қаза болған адамдардың кінәсін есептеу қажет жоқ.